Соңғы 3 жылда облыстың өндіріс саласында өсім бар. Бұған өңірдегі ірі кәсіпорындардың қосқан үлесі қомақты. Бұл туралы облыс әкімінің орынбасары Қайрат Бекеновтің өткен жылдың қорытындысы бойынша есебінде баяндалды. Тақырыпты Жұлдыз Алмасқызы тарқатады. Ақтөбе облысы тәуелсіздік жылдары өндіріс көрсеткіштер бойынша елімізде алдыңғы қатарға шықты. Өткен жылы өңірдің өндіріс көлемі 1 триллион 200 миллиард теңгені құрады. Мәселен, Ақтөбе рельс арқалық зауыты ақш жапония елдерінен кейін 3-ші орынға тұрақтап 75,8 мың тонна өнім шығарды. Ал Ақтөбе хром қосындылары зауыты өз қызметін жандандырып өндіріс көлемі 20% артқан. Соңғы 3 жылда өндіріс көлемі ұлғайып 116% құрады. Бұл ретте облыстағы ірі кәсіпорындардың рөлі зор. Алдағы уақытта бұл салада инвестиция тарту, өзге де маңызды жұмыстар жүйелі жүргізілетін болады. Жиын барысында өңірдегі ірі кәсіпорын басшыларда атқарған жұмыстар туралы баяндады. Олардың айтуынша, Қазақстанда инвесторларға бар жағдай жасалған. Соның нәтижесінде өндіріс көлемі ұлғайды. Қазақстанда инвесторларға бар жағдай жасалуда. 3 жылдың ішінде кәсіпорынның өндіріс көлемі ұлғайды. Жұмысшыларға асхана, арнайы автотұрақ салдық. Оңғыр ауылына көгілдір отын кірді. Дөң Сарысай тас жолына жөндеу жұмыстарын жүргіздік. Жиын қорытындысында облыс басшысы Бердібек Сапарбаев нақты тапсырмалар жүктеді. Қазақстанда өндірістер ашу жөнінде Қытаймен бірлескен инвестициялық бағдарламаны тиімді жүзеге асыру керек. Қытай тарапымен уағдаластыққа қол жеткізілді. Нысандар белгіленді. Нақты жұмыс істеу қажет. Бұл әрі елбасы жолдауында көрсетілген айқын басымдықтардың бірі. Негізгі міндет экономикалық өсу резервтерінің жаңа көздерін іздеу. Бұл үшін кәсіпорындарға жаңа талап қойылып отыр. Яғни қолданыстағы ұңғымаларда геологиялық және техникалық іс-шаралар жүргізу және жаңа ұңғымаларды бұрғылау жұмыстары міндеттеліп отыр. Бұдан өзге жаңа инвестициялық жобаларды ашылу қажеттігі айтылды. Жұлдыз Алмасқызы, Нұрбек Отаров, Қазақстан, Ақтөбе.